Бұл шеге кетіру, бұл мыңдаған жылдағы философия, иә? Сол үшін бұның пайдасын біз жоққа шығара алмаймыз. Бірақ мен әріптесім айтып кетті, бұл қазір трендке айланып, біледі ма, білмейді ма адамдар осыған тұрып кетті, екінің бірі. И көбінесе сізбен біз қазір неге душар болып жатырық? Оның кері әсеріне, иә? Эмоцияны шығара алмау. Және де эмоция, мысалы, қазір күйзелісте жүрген адам өте көп. Сіз білесіз, күз көктем кезде күйзелісте жүрген адамның жүйке жүйесі жұқарып, ол арғарай күрделеніп психикалық ауруға алып келуі мүмкін. Сол үшін осы кезде абай болу керек. Бұл тақтайшаға тұрудың бірінші кездегі қара, не дейді, противопоказание дейді ғой, кері көрсеткіші. Олай тұруға болмайды. Өйткені сізде жасырын. Күйзеліп жүрген кезде тұруға болмай ма? Күйзеліп жүр... Қараңыз, егер сізде жасырын невротикалық жағдай болсын, иә, шизофренияның енді бастамасы болсын. Оны қайдан білеміз? Енді қазір оны айтам. Сондай болып жатса, сіз барып тақтайға тұрасыз, не істейді? Бұл деген сөз ашыла алмай тұрған жараның аузы ашылып, бүкіл психикалық аурудың ауытқуы болып кетеді. Бұл қалай болады? Мысалы, иә, обострение дейді. Енді қалай болады? Мысалы, мен әріптесіме бір қыз келіп тұр. Келеді, ол эмоция жағынан өте мынандай белсенді болады, тұрақсыз. Ананды айтады, нанды айтады. Мен ылғи айтатым, егер сіздің алдыңызға эмоционалды тұрғыда бір тұрақсыз бір қыз келіп тұрса, бұндай келіншектен абай болыңыз. Неге? Значит, у неё идёт инициальная фаза. Бір аурудың бір бастамасы келе жатыр. Көрдіңіз бе? Психологиялық. Психологиялық тұр, ауытқу. Сол үшін немесе тым тұйық. Тым тұйық, субдепрессия, депрессияға түсіп кеткен адамды бұндай тақтайшаға түсіруге болмайды. Жылауықтарды айта аламыз, жатқыза аламыз ба? Қараңыз, жылауын жылай беретіндер бар. Білесіз ба, бет алды дейін сау адам жылай бермейді ғой. Эмоциональная лабильность, білесіз ба, неден кетеді? Қалқанша безді бізде ахау болған кезде кетеді. А қазір бізде 80% қыз келіншектерде не? Ол қазір жасырын гипотиреоз. Сол үшін байқадыңыздар ма? Бізде үнді киносын қарасын, ананы қарасын, біреу жылы сөйлесін, ол кісінің көзінен жасы дайын тұрады. Триггерлер, кішкене бір сөз айтылмаса ол. Әрине, бұл кезде ол адамда уже жасырын немесе анық эндокриндік бұзылыс бар. Демек, тұруға болмайды. Болмайды. Ондай кезде. Ондай кезде болмайды. Жылауықтарға тұруға болмайды. Иә, қараңыздар. Шыны. Жоқ, шыны керек, иә, оған тұруға болмайды. Мен сол үшін тағы да бір айта кететінім, көп сөйлейді, осы тақтайға тұрамда мен бақытты бола салам, тақтайға тұрамда менің жұмысым келе салады, тақтайға тұрамда мен күйеуге тұра салам деген. Өйткені маған осы тақтайдан кейін осложнение дейді ғой, иә, кері болған қыздар көбейіп кетті. Сізге келіп. Иә, маған. Неге? Бісміләнің басы бұларды осылай барып, қызығушылықпен барған. Түсініп отырсыз ба? Эмоция шығара алмай қалған. Енді бір өзіне көмектескісі келеді ғой бәрі. Иә, дұрыс айтасыз, иә. Мен айтамын да, енді құрметті ханымдар, көбінесе бұған қыз келіншектер барады, иә. Қыздар, егер сізде қалқанша безіңізде ақау болып тұрса, орта немесе ауыр дәрежелі анемия болып тұрса, сіз тақтайға жатыңыз, немесе түнеп кетіңіз, немесе мүлдем осы темірді жапсырып алыңыз, ол сізге көмектеспейді. Өйткені ағза сізде айғайлап тұр, көмектес деп. Біріншіден ағзадағы тапшылықты жоямыз. Ағзада тапшылық жойылған кезде сіз өзіңізден өзіңіз эмоционалды түрде сіз тұрақты боласыз, иә? Жетпей тұрған темірді толықтырсаң, басқасын толықтырсаң. Әрине, мына қалқанша безге жетпей жатқан иод дейміз, бұның жұмысын дұрыстатсақ, биологиялық сағатымызға тән өмір сүретін болсақ, онда бізде ешқандай ауытқу болмайды. Әрине, сол кезде сізде ешқандай тапшылық болмай, сіз уже осындай маманға барып тұрсаңыз, әрине ол болады. И және бұған тұруға да бұл өзінің дайындығы керек. Бір 20 минут тұрып, өзіңіздің миыңызды отключать етудің қажет жоқ, менде ауырмайды, ауырмайды емес. Бұл терең философия. Ол дайындау арқылы кейін бар бұл осы шегеге тұрасыздар. Сатып алып үйінде ұстайды қыздар. Осындай мен бір пациентімді айта кетейін. Менде осындай бір пациент болды. Осындай сатқу тақтайшасын өзі сатып алған. Сөйтіп жарты жыл бойы тұрған. Маған осыдан көктемде ол кісі келді. Ол қалқанша безінде гипотиреозы бар еді ол қызының. Мен емін жазым, сонымен ол қыз жоқ болып кетті. Осыдан бір апта бұрын ол кісі менімен хабарласты ол қыз. Ода не пайда болды? Білесіз ба, дейді, мен сатқу тақтайшасын алғанда бір рет тұрған кезде, көзімнен бұнау жаде жасым парлап шыққан кезде, бір өзімді жеңіл сезіндім, дейді. Осы эмоцияны, осы жағдайды қуалап, мен сатқу тақтайшасын алып, күнделікті өзім тұруға әдетке айландырдым, дейді. Енді соңғы кезде мен не байқаймын махаббатқаным, дейді. Менде ашушандық тым көбейіп кетті, дейді.
мен баланың жылауы тұрғыр, мен күйімнің көз қарасын көтер алмайым дейді, үй құмызылды дейді, и және де менде агрессивтік түрде көңіл кейім көбінесе агрессивті дейді, тез көтеріліп кету дейді. Неге? Неден болды? Өйткен біріншіден ода қалқанша безінде ақауы бар ғой. А сіз білес, күз көктем кезде біз нағзамызда қандай созылмалы ауру бар, оның бәрі не істейді, қозатын кез, қозатын кез. А бұл емін алған жоқ. Керісінше бұл ойлады, осы мен тұрған, мені емде жібереді деп, ондай болмайды. Бұл тақтай сізге жетіспей жатқан гормонды бермейді. Жетіспей жатқан қанға темірмен, жәде керекті дәрумендерді бермейді. Сол үшін құрметті қыздар, қызыл қылшылық деген бар. Көпсі былай келеді, біз екеуміз естідік, сөйтіп екеуміз қосақтасып осыған барамыз. Біреу білет, біреу білмейді. Сол үшін айтатын қыздар, егер сізде ағзаңызда ақау болса, көбінесе айтқым кегені, сізде егер себепсіз сіз басында айтып кеттіңізде, тез жылап кетсеңіз, ашуланып кетсеңіз, ұйқыңыз бұзылса, және де тек байқайсыз, және де тамаққа тәбетіңіз тым көбейіп, немесе сізде шөлдеу көбейіп тұрса, бұл деген сөз сіздің ағзаңыз сізге белгі беріп тұр. Менде қазір тапшылық, маған көмектес деп. Бұндай белгі болды ма, сіз ешқандай тақтайшаға емес, бірінші дәрігерге барыңыз. Дәрігерге барып, тапшылықтарыңызды жойыңыз, содан кейін барасыз. Бірақ енді тікелей бұл сатқудың противопоказания дейміз, кері кімге, егер сіздің табаныңызда жара немесе гангрена, бір сондай жаман жаралар табанның бетінде болса, бұндай тақтайшаға тұруға болмайды. Мазольдар болса, гангрена, қант диабетінің осложнениесі деп жатамыз ғой, табанға берген аяққа, ол кезде болмайды. Екінші, егер сізде жасырын немесе анық түрде жүйке ауруларына душар болсаңыз.